Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Біздің бағдарламаның кез келген шығарылымы осылай басталады. Жалпы кез келген адамның таңы таңға астан басталатын шығар. Менің жағдайымда көбіне бұл әуежайда, поезда немесе автокөлікте жолда. Бүгін сіздерге басқа елдерге, тіпті қалаларға барып, түрлі тағамдардың дәмін тату жайындағы туризмнің бағыты жайында айтып бермекпін. Гастрономиялық туризм негізгі мақсаты ұлттық гастрономия арқылы белгілі бір елмен танысу болып табылатын туризм түрі. Гастрономиялық турист үшін тамақ ең алдымен мәдениет санаты болып табылады. Бұл жағдайда дәстүрлі тағамдар, тарихқа, дінге, экономикаға, саяхатқа, әдет-ғұрыптарға, аңыздарға және елдің немесе аймақтың бірегей сәйкестігін қалыптастыратын басқа факторларға байланысты қабылданады. Мир не стоит на месте, он постоянно развивается. И туризм, который... Әлем бір орында тұрған жоқ. Ол үнемі дамып келеді. Туризм бұл әдемі жерлер ғана емес. Себебі барлық әдемі жерлерге қызмет көрсету керек. Мейрамханалар, қонақ үйлер, кемпингтер. Бұның барлығында көптеген адамдар жұмыс істейді. Сондықтан бұл біздің еліміздің экономикасына үлкен серпін береді. Туристердің үлкен ағыны болған кезде гастрономияның дамуы табиғи түрде басталады. Өйткені көп қонақтарды таң қалдыру керек. Аспазшылар қиялдай бастайды. Осылай қызмет етемін. Жаңа дәмдер осылай туады. Развитие гастрономии, естественно, потому что очень много начинают фантазировать. Я так сделаю. Я потом вот так. И по рождению новых вкусов. Гастрономиялық турлардың мақсаты белгілі бір елдің тағамдарының ерекшеліктерінен ләззат алу. Бірақ негізгі мақсат сирек кездесетін экзотикалық тағамның дәмін тату ғана емес, немесе сансыз көп тағамдардың дәмін көру емес. Ғасырлар бойы жергілікті тұрғындардың дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарын, олардың тамақ дайындау мәдениетін сіңірген жергілікті тағамдардан ләззат алу маңызды. Қазақстанда гастрономиялық турларға сұраны жыл сайын артып келеді. Бұл елдің дәмдік әртүрлілігі мен сондай-ақ сүт пен етке негізделген шынайы ұлттық тағамдармен байланысты. Мұхтар Тойбазаров еліміздің шығысында көптеген жылдар бойы гастротурлар ұйымдастырып келе жатқан мейрамхана иелерінің бірі. Нам нужно, чтобы казахи... Бізге қазақтар асханасын мүлдем басқа жолмен танымал етуге дағдылануы керек. Құрт бұл біздің қазақтың пармезаны. Оны танымал етуге болады. Можешь это делать, когда все, да, это к этому, да? Елдің гастрономиялық туризмінің басты ерекшеліктерінің бірі – оның мультимәдениеттілігі. Осының арқасында шетелдік саяхатшылар бізде еуропалық тағамдардан бастап, паназиялыққа дейін әр түрлі ұлттардың әр түрлі тағамдарын көре алады. Алайда туристердің назарын қазақ тағамдарының мейрамханалары аударуда. Олар әдетте туристерді ұлттық дәммен қарсы алады. Хочу показать вам. Менің сізге көрсеткім келгені, біздің мейрамханада нанның екі түрі қойылады. Бұл табанан, табада пісірілген. Бірақ біз оған Шығыс Қазақстан, күнбағыс тұқымын себеміз. Назар аударыңыз, неліктен? Себебі бұл біздің бренд. Күнбағыстар арасындағы түрлі фотосереттер есіңізде шығар. Алтайға келген туристердің бәрі жасағысы келеді ғой. Күнбағыс біздің ауыл шаруашылығының бренді. Неге оны табананға қоспасқа? Сельского хозяйства. Почему нам его не вставить в наш казахский табанан? Бұл жаңа тағам трендтері қалай жасалып жатқандығының дәл мысалы. Ұлттық нанға аймақтың ауыл шаруашылық брендін қосып, шығыста бұл күнбағыс тұқымдары сәнді тіске басар пайда болды. В каждом ресторане должно быть что-то такое, что прямо издевается. Әр мейрамханада балалық шақтан бір нәрсе болу керек. Сондықтан менің сүйікті наным. Бұл үйдегі әжемнің шелпегін мәзірге қостық. Сонымен қатар үстелдің ортасында нанды үзіп беру дәстүрін дәріптеу. Жалпы гастротурлар екі түрге бөлінеді. Ауылдық деп аталатын жасыл түрі және
қалалық олардың түбегейлі айырмашылығы біріншісі. Ауылдық жерлерге барған кезде туристер ешқандай қоспасыз экологиялық таза өнімді жеп көруге тырысады. Мысалы, жасыл турлар орманда жидектерді, фермаларда көкеністер мен жемістерді жинауды, трюфель аулауды немесе шарап жасау жолдарында серуендеуді ұсынады. Ал қалалық гастротур мейрамханаларға барып, арнайы гастро кешкі асқа қатысуды қамтиды. Қалалық жағдайда гастротуризмнің не екендігін егжей-тегжейлі білу үшін біз Елорданың қақ ортасында орналасқан Жоғары қазақ тағамдары мейрамханасына мейірімді досымыз Артем Канцевке келдік. В этом году мы запустили очень интересный проект, который называется «Путешествие». Биыл біз дала саяхаты сенсациялық селбесулер атты қызықты жобаны іске қостық. Бұл гастрономиядағы үлкен тәжірибе. Біз осындай табиғи заттарды қосуды шештік. Мысалы, даламен тайга, даламен мұхит, даламен таулар байланысты болды. Барлық жерден Мишлен жұлдызы бар аспазшы. Жұлдыздарды және ең жақсы рейтингтерге кіргендер келеді. Бүгін бізде дала мен мұхит деп аталатын кешкі асқа дайындық жүріп жатыр. Сегодня у нас подготовка идет к ужину, который называется «Степь и океан». Гастрономиялық іс-шараға Қазақстанға арнайы Малайзияда екі Мишлен жұлдызының жалғыз егері аспаз Дарын Тео келген. Он делает новый... Ол малайзиялық асхана жасауда, яғни Малайзия Қазақстанмен өте ұқсас. Онда да әртүрлі ұлттар өте көп, және әртүрлі ықпалдар бар. Ол мұның бәрін біріктіреді, және оған дәм береді. Малайзияның көп мәдениетті мұрасы оның тағамдарында көрінеді. Ел дәм мерекесіне, қала өмірінің энергиясы мен жағалаудың тыныштығына дейін ұсынады. Гастрономия – это не только про еду, мне кажется. Гастрономия – тек тамақ туралы ғана емес. Бұл атмосфера туралы. Сіз мұнда сезетін сезімдер туралы. Сезімдердің барлығы сізге әсер етеді. Дыбыстар, және дәм. Адамдар осылай уақыт өткізуді ұнатады. Мұнда үрдіс қазірдің өзінде пайда болып, үлкен қызығушылық тудыруда. Уже большой интерес. Айта кету керек, кез келген елдің гастротуризмді дамытуға мүмкіндігі бар, өйткені әр елдің өзіндік ерекше ұлттық тағамдары, қонақжайлық дәстүрлері болады. I think one of the most important things about traveling is that is the connection that you make with the people. Кез келген саяхаттың маңызды элементтердің бірі адамдармен танысу. Сіздердің араларыңызда орнайтын байланыс. Өйткені адамдармен қарым-қатынас жасай отырып, сіз халықтың мәдениеті мен тарихын, олар басынан өткерген оқиғаларды білесіз. Бұл менің осында келуімнің ең үлкен себебі. Қазақстанға саяхат өте қызықты болды. Өйткені менің досым бас аспаз мұнда барлығын көрсетті. Ол маған қазақ болудың қандай екенін көрсетті. Менің ойымша, тамақ бұл ең маңызды нәрсе емес. Адамдарға тамақ дайындау маңызды. Absolutely interesting because, you know, chef has brought me around, he showed me the markets, he's taken me out to where he spent a lot of his life before he opened a restaurant, and he's been really, really been a guide into the idea of what is it, what it means to be a Kazakh. Гастрономиялық кешкі ас бұл жай ғана тамақ шу емес, түпнұсқа стандартты емес комбинациялардан ләззаттан өтіпті аспаздық шедеврлерден жарқын эмоциялар алу. Әдетте мұндай тағамдарды үйде дайындау мүмкін емес, тіпті қарапайым мейрамханада мәзірден де таба алмайсыз. Tonight's dinner we're bringing four or five courses from. Бүгінгі кешкі ас біздің мейрамхананың 5 тағамынан тұрады. Ол Куала-Лумпурда орналасқан. Біз барлық ингредиенттерді елімізден әкелдік. Біз мұның бәрін қонақтарымызбен бөліскіміз келеді. Бүгін сіз ерекше ингредиенттер мен тағамдарды көресіз. Оларды басқа жерден таба алмайсыз. Some indigenous produce, produce that's very specific to our country and that comes from our jungles, very specific to our jungles and very unlikely to find anywhere else.
дала мен мұхит түйсетін гастрономиялық кешкі аста біздің сүйікті жылқы еті мен мұхиттық мидия қосылады. Күтпеген селбесу, бірақ дәмді болу керек. Буквально недавно, вчера или позже. Жақында кеше ғана балалармен қағаздан оригами жасап, оригамимен қалай тамақ жасауға болады деп ойлаған едім. Бүгін бірінші ұсынатын тағам оригами, қара уылдырық пен осындай құрбақа, ғажайып сыйқыр. Видимо, здесь какое-то есть волшебство. Сонымен қатар кеш қонақтары үшін су қаштаны мен ірімшік, карабинерсін, ас шаяндары мен жілік майы, шелпек пен қуырылған кокос сияқты қызықты комбинациялар ұсынылды. И он приехал с командой, и все ребята прямо, они пробовали все. Ол командамен келді. Балалар бәрін сынап көрді. Қарады, қосылды. Бүгін олар фиш бармақтың дәмін татты. Ха, деп тамсанды. Олар үшін бәрі таңғаларлық. Әрине, олар қазір көптеген өнімдерді сатып алып жатыр. Өздерімен алып кеткісі келеді. Және біздің өнімдерімізді сол жерде көрсетпекші. Елестетіп көріңізші, импульс. Экономикаға пайда ғой. Олар өнімдерді алды, яғни сұраныс болады. Олар үшін біз жасайтын түйе етінен жасалған сәлеме жаңалық болды. Вау деп таңғалып жатыр. Өз мейрамханасында қонақтарды таңғалдырмақшы. Міне, даму деген осылай жүреді. Даму деген. И отсюда будет развиваться. Гастро кешкі ас форматының танымалдылығы жыл сайын артып келеді. Жақындаған адамдар мейрамхана тағамдарын дайындау бойынша шеберлік сыныптарын көрсе, бүгін жаңа нәрсе алғылары келеді. Өз мейрамханасында гастрономиялық кешкі ас өткізгісі келетіндер үшін оған мүмкіндігінше мұқият дайындалу керек екендігін ескеру керек. Барлығы маңызды: орналасу, дастархан жайылу, музыкалық сүйемелдеу, жарық пен дәм, әр тағам мен сусын қызмет ету. Кейде шараға дайындалу үшін бірнеше ай қажет. Егер сіз дұрыс әсер қалдырып, мекемеңізді танымал етіп, туристерді тартқыңыз келсе, жауапкершілікпен келіңіз. It's a great experience. So for as far бұл жерде болған барлық аспаздар үшін керемет тәжірибе деп ойлаймын. Мұнда сапасы жағынан ең жақсы тағамдар бар. Біз мұнда 3 жыл болды тұрамыз. Керемет жер. Уже 3 года. Осы жерде болған алғашқы 3 кешкі аста болдық. Аспаздар керемет болды, бізге өте ұнады. Біз бұлай болатынын елестете де алмадық. Қазақстанда әртүрлі мәдениеттер мен этникалық топтар бар. Олардың әрқайсының өзіндік аспаздық дәстүрлері қалыптасқан. Елдің әртүрлі аймақтарының аспаздық ерекшеліктерін ілгерілету гастрономиялық әртүрлілікке қызығушылық танытатын туристерді тарта алады. Ал әлемдік жұлдызды аспазшылар мен ынтымақтастықтар тек бағытты күшейтеді. Even in Canada, we have special meals. Канадада біз Мишлен жұлдызы бар аспаздың қолынан тамақ ішкен жоқпыз. Бұл өте дәмді ғана емес, сонымен қатар өте әдемі ұсынылған. Not only is it good to eat, but it's presented in a very special way. Дәмі түл үйретін тағамды дайындау әркімнің қолынан келе бермейді. Кез келген істе талған паздар болады. Сол сияқты дәмді тағам қалайтындар да бар. Олардың көңілінен шығу оңай дүние емес. Көптеген аспазшылар тіпті оған өмірін арнайды десем артық болмас. Ал экотуризмде аздап басқаша. Білесіз бе, тағамның өзінен оның дайындалу процесі әлде ғайда қызықтырақ дерем. Себебі барлығы дерлік асыға күтетін астың қамына кіріседі. Былайша айтқанда, әскери қызметкерлердің бірге көтерген жүгіне ұқсайды. Бірі отынға ағаш дайындаса, екіншісі көкөністерді тазалауда. Әрине, тағамның түрі аздап ерекше. Түрлі ас құралдарсыз аса көрнекті болмас. Алайда мынадай қоршаған табиғаттың әсері, жұмылып жасалған істің нәтижесі ең дәмді мейрамханалық шедеврге теңеседі. Кім
Кемпингтік тағамдардың өзіндік сүйкімділігі бар. Табиғатқа бірде бір сапарды дәмді тағамдарсыз елестету мүмкін емес. Ашық ауада табиет тез пайда болады, және жұмсалған қуатты толтыру үшін тағда тағамға жет. Ядалда қызмет көрсету эстетикалық жайылған дастырхан жоқ, бірақ мейрамхананың орнына қабырғалары алып қарағайдан, кілемі гүлді шалғыннан және төбесі көк аспаннан тұратын әдемі орта. Қортындылай келе айтқым келетіні, саяхаттаңыз. Жоғары асханадан ләззат алып, көше тағамдарын көріңіз. Далада аспаздық шеберлігіңізді сынаңыз. Өйткені бастысы жағымды эмоциялар алу. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы жаңа бағыттарда жүздескенше аман сау болыңыздар.